Мұратхан 2013 жылы Сардиния аралында демалыста жүріп, триатлонға аңсары ауады. Дәл сол кезде бұл спорт түрі аралда танымал болып бастаған. Дереу жаттығуды бастап кеткен Тоқмәди 2 жылдың ішінде триатлон бойынша 14 жарысқа қатысты. Соның 11-інде жүлделі орынға ие болып, 6 рет халықаралық жарыстардың жеңімпаздары мен жүлдегерлері қатарынан көрінді. Ал ақштың Техас штатында өткен Солтүстік Америка чемпионатында Мұратхан Ironman атағын жеңіп алып, сол кезеңде Қазақстан мен Орталық Азия әуесқой спортшылар арасында абсолюттік рекордты жаңартты. Кейін Half Ironman қашықтығында 2 мәрте рекорд орнатты. 2016 жылдың қорытындысы бойынша Мұратхан Тоқмәди 50 жастан жоғары әуесқой спортшылар арасында әлемдегі ең үздік 10% атлеттің көшіне қосылды. 2017 жылдың сәуірінде Қазақстаннан шыққан алғашқы әуесқой спортшылардың бірі ретінде ақшта өтетін Ironman әлем чемпионатына жолдама жеңіп алды. Очень вырос как спортсмен, потому что я видел его на соревнованиях. У него очень хорошо получался это велосипед, и бегал тоже он хорошо. Железный человек в первую очередь должен быть очень трудолюбивым, потому что это очень большой труд. В Ironman плавание 4 километра, велосипед 180 километров и бегом марафон 42 километра бежать. Только трудом, характером, который закаляется во время этих тренировок, только так. Мұратхан, кроме того, что он непосредственно организовывал все мероприятия, он и был сам таким застрельщиком, ярым триатлонистом, и поэтому он сам участвовал во многих соревнованиях. Меня, например, удивило то, что однажды в Астане проходили соревнования, и эти соревнования выпали на Ораза. И вот поскольку он не пьет, не кушает, но тем не менее он выступил на этих соревнованиях и показал хороший результат, и я очень этому восхитился. Я помню, где-то 2015 год, наверное, Маке говорит: все, Темир, поедем, на соревнования в Абу-Даби, давай казахов всех соберем, оденемся красиво, выступим все. Мы, пошили все в голубую форму, такую интересную, супер обтягивающую, назвали ее Iron Life, назвали мы ее. Iron Life, типа железная жизнь. Мы всей толпой поехали, ничего не стесняясь, и выступали на соревнованиях впервые вот такой большой дружной командой. Конечно, да, наш уважаемый Мұратхан Тоқмәди, как мы его называем, Маке, нас очень замотивировал, молодежь, ребят. Иногда любил подколоть, типа, что такие медленные, мне 50 лет, а вам 25, и вы не можете. Это все элементы такой хорошей мотивации, здоровой спортивной конкуренции. Мұратхан кез келген істі жан-жақты саралап барып кірісетін. Сондықтан ол тек жеке жаттығулармен ғана шектеліп қалмады. 2015 жылы оның бастамасымен Қазақстанда әлемдегі ең күрделі спорт түрлерінің бірі саналатын триатлон бойынша әуесқойлар федерациясы құрылды. Бар болғаны 2 жылдың ішінде бұл ұйым елімізде алғаш рет 10-даған ірі жарыс ұйымдастырып, 1000-даған жаңадан бастаған спортшыны, оның ішінде балаларды да триатлон спортына тартты. В Алматы создана Федерация любительского триатлона. В минувшие выходные в закрытом помещении прошли соревнования среди ветеранов спорта, действующих спортсменов и молодежи, которая выбрала здоровый образ жизни. Федерацияның қызметі салауатты өмір салтын насихаттап қана қоймай, Қазақстандағы триатлон қозғалысының қарқынды дамуына серпін берді. Чтобы народ примерно понимал, что такое триатлон, который сегодня набирает очень большую популярность в Европе, в Америке, в России сейчас. И мы решили также не отставать от мирового триатлона. Учредили, создали Федерацию любительского триатлона, создали первый клуб триатлет. Зарождающийся тренд в мире сегодня Казахстаном будет поддержан не только в Алмате, но и в других городах нашей страны. Мы будем проводить вот такие соревнования. Почти 15 лет назад была образована Федерация любительского триатлона КФЛТ. Помню, в Алмате любители и ребята все собрались в ресторане на проспекте Аль-Фараби. И он говорит: давайте соберемся, пообщаемся, познакомимся все. И будем вместе развивать любительский триатлон. И вот 15 лет назад мы собрались
И это был старт такому масштабному развитию любительского триатлона в Казахстане. Нас объединял триатлон, любовь к триатлону, желание его развивать в Казахстане. К тому времени уже много людей этим заинтересовалось. Поэтому на почве общих интересов мы и стали вместе работать. И я скажу, что я увидел в нем деловую хватку, организаторские способности, где-то жесткий характер, что, в общем-то, было оправдано текущей ситуацией. Да, он умеет вдохновлять, он прекрасный оратор, он умеет выступать, он умеет разговаривать с людьми, причем самыми разными, и с чиновниками. Он умеет находить общий язык и решать эти вопросы. Кстати говоря, в организации вот этих соревнований необходимо было получать согласие акимата. И, конечно, он сам ходил в акимат, договаривался, и нам давали разрешение. Все было заслуга Мұратхана. Сөйтіп біз осы Қазақстандағы Мұратхан Тоқмайдың бастамасымен алғаш рет спорт шеңберінде әділ төрелікте қамтамасыз етілдік. Осы қатысқан адамдар осы бастаманың арқасында ары қарай да жүйелі түрде спортпен айналысуын жалғастырып, одан да үлкен, одан да қиын жарыстарға қатысып, өз шеберлігін арттыра бастады. Осы жай ғана бастамадан басталған адам көптеген адамға жол ашты десе болады сол Мұратхан Тоқмайдың арқасында. Адамның қызығушылығы артып, олар шетелдегі Ironman Challenge деген үлкен сайыстарға қатысып, өз еліміздің көк байрағын көтеріп, көптеген жетістіктерге жетіп жатты. Мұратхан Тоқмай тек қана бизнесмен или спортшы емес, осы елін сүйер патриот азамат еді. Әуесқой триатлон федерациясының жетістіктері бүкіл елге танылып, Мұратхан Тоқмәди мен оның командасы ұйымдастырған жарыстарға қатысушылар саны жылдан жылға арта түсті. Көп ұзамай Тоқмәдиге Қазақстанның ұлттық триатлон федерациясын басқару ұсынылды. Бұл қызметке ол үлкен жауапкершілікпен кірісті. Рио-де-Жанейрода өткен Олимпиада ойындары кезінде Мұратхан Қазақстандағы триатлонды дамыту стратегиясын Халықаралық триатлон федерациясының президенті Марисоль Касадоға жеке таныстырды. Өзінің ауқымды жоспарын жүзеге асыру мақсатында ол Қазақстанға аты-аңызға айналған триатлоншы Крис Маккормакты шақырды. Маккормак Ironman жарысының 14 дүркін чемпионы, Конадағы әлем чемпионатының 2 дүркін жеңімпазы және «Мен жеңу үшін келдім» атты бестселлердің авторы. Осы сапар екі спорт қайраткерінің берік достығының бастауына айналды. Бұл достықтың кәсіби серіктестік бүгінге дейін жалғасып келеді. 10 years ago, even less now, that we met in Sardinia at Le Forte village, which was quite unique, exciting, and we became friends, and you convinced me to come across to Kazakhstan, my first ever visit to your beautiful country, to launch the Triathlon Federation of Kazakhstan, a big dream that you had, and together we tried to conquer the world with getting the Kazakhs to the Olympic Games. You know, I was very, very excited to come, and more so excited to get to know you as a person, and a man with big dreams and big ambitions, and I had a great time, a really, really interesting time in Kazakhstan. It was great to become friends, great to work with you, and I do hope that we can do a lot together in the future. We're still young, you're only 60. I'm now 53, so you're a little bit ahead of me, my friend, but I wanted to take this time to wish you all the best, to send you all my love, and say it's wonderful to know you. It was great to... С него, как говорится, и началось. А до этого был такой главный тренер сборной, который был, наверное, до этого времени, где-то лет 30, он был у руля триатлона. Вот. И при нем как бы не было развития триатлона. Поэтому он решил взяться за триатлон, чтобы развивать триатлон в Казахстане. Сразу взялся как бы глобально, пригласил международных тренеров на консультацию и провел даже сбор с ними, учебно-тренировочный сбор. У нас проходил, он в Астане был, и в Алмате, в Капчагае сбор этот проходил с ребятами, которые были в сборной. Это чемпион мира по Ironman.
из Австралии. И второй был тренер из Англии. 12 дней проводили учебно-тренировочные сборы с нашей сборной, с молодой сборной по триатлону. Были мы в Астане. Буквально 14 числа для всех любителей спорта, для всех любителей триатлона, велоспорта. Крис Маккормак проводит мастер-класс, который называется «Я здесь, чтобы победить». Вот эти два тренера внесли как бы новую волну, конечно, было к чему стремиться, к чему поучиться у этих людей. Вот это было, конечно, глобально для нас, для Казахстана именно вот это новшество. Муратхан хотел вот это восстановить, лидерство, можно так сказать, на международной арене. 2016 жылдың желтоқсан айында Мұратхан Тоқмәди саяси себептерге байланысты Қазақстан Триатлон Федерациясы президенті қызметінен кетті. Оның триатлонды дамытуға бағытталған ауқымды жоспары толық жүзеге аспай қалды. Кейін орын алған оқиғалар оның өмір жолын түбегейлі өзгертіп, тағдырына елеулі әсер етті. Алайда оның қалаған кірпіші берік болып шықты. Алғашқы триатлон федерациядағы Мұратхан Тоқмәдидің жасаған еңбегі зая кеткен жоқ. Бүгінде темір адамдар спорты атанған триатлон Қазақстанда жылдан жылға танымал бола түсуде. Бұл спорт түрімен айналысатындарды қатары артып, еліміздің әр өңірінде жаңа жарыстар ұйымдастырылып келеді. Осының бәрі Қазақстандағы алғашқы Ironman спортшының бірі болған Мұратхан Тоқмәди және оның жетекшілігімен жұмыс істеген алғашқы федерацияның жүйелі еңбегінің нәтижесі. Вот мы с Айдаром продолжаем дело уважаемого Муратхана Ага в Северном Казахстане, в Астане. Развиваем велоспорт, триатлон. Да, Айдар? Аман-эсен, ждем. Желаем всех благ. Вот на примере Муратхана Ага множество молодых спортсменов сейчас вот развиваются, двигают спорт, туризм спортивный, триатлон, Ironman. Вот на вашем примере, уважаемый Муратхан Шакирханович, большое поколение уже выросло сейчас. Вот, большое уважение и благодарность. Я очень рад, что в моей жизни появился такой человек. Вообще, очень важно, когда в жизни любого человека появляются люди, которые оказывают определенное какое-то положительное влияние на дальнейшую судьбу человека. В моей судьбе, я думаю, что Муратхан – это одна из таких важных знаковых фигур. У него очень много положительных качеств, на которые я всегда обращаю внимание и с которых можно брать пример. И это не только его организаторские качества, не только его человеческие качества. Он удивляет своей целеустремленностью. Он удивляет своим мощным напором преодолевать любые преграды и усилия. И поэтому мы его в шутку называли К-700 за его такую мощь, за его целеустремленность, за его способность людей объединять и вести за собой. Муке, Досум, с удовольствием вспоминаю те дни, когда мы с тобой вместе тренировались, вместе бегали, вместе на велосипеде катались. Медео. Вместе ездили на старты разные. И ты, стоя у истоков развития триатлона в Казахстане, делал много очень полезных дел. Уверен, что ты продолжишь. И мы с тобой совсем скоро, и я тебе желаю, и сам желаю, мечтаю встретиться с тобой, вместе обратно тренироваться, разговаривать, встречаться на обед, ездить на международные старты, поднимать с гордости флаги наших стран.